Хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мистер Хант. Бүгін біз Блок Сорт ойнауды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін мен новый аккаунт ашып дамыған жайым ғой. Ана аккаунтымда көп ойнамай кеттім да. Анам соқ кетті ана аккаунт. Бір жағынан мықты болған соң анам соғады ғой. Енді осы аккаунтты үшінші мирға жетуім керек. До конца дамай алмайын ба, дамимын ба, білмеймін. Сіздермен бірге до конца болам, до конца дамытамын осы аккаунт, әйтпесе ана аккаунт яман да дамыту керек еді ол аккаунтты. Құрсын дедім, ана аккаунтты бір қылармын, біреуге беремін ба, досыма беремін ба деп. Қазір бізге джунглиға жету керек. Так, екі адам қалды бізде. Қазір джунгли жетіп алсақ, жақсы болар еді. Сосын досымнан сұрайтын шығармын. Негізі бірінші мирға свет жақсы, свет жеуім керек маған, свет жеу керек. Имба свет қой сол, имба или болмаса лед или магний жеуім керек. Қазір статистикамды істеп алайын, шатасатын. Так, тек қана осы заттарды дамыту керек қой маған бірінші мирда. Екінші мирда статистика, взрослый статистика істеймін. Так, так, екінші читер, читер ма, не болды? Сразу өлді ғой анау, сразу өліп қалды ғой. Блок Сұрот читпен ойнаған қызықсыз да. Фрукт тауып берген жақсы ғой, тез дамығаны қызықсыз. А осы бірінші мирда тюрьме ұнайтын, екінші мирда сад ұнайтын, үшінші мирда морск, то есть морской деп па, мына не, гидра, гидра ғой ұнайтын. Қазір тез тез джунглия жетуге керек болады маған. Төрт уровень қалыпты ғой джунглияға жетуге. Елуінші уровеньнен кейін фрукт ашамын ғой деп, уже 36 мыңға ма, 34 мыңға ма ашамын. О, о, жақсы дамып келе жатырмын мен. Айтпақшы, раса ангел екен ғой. Вот істеу керек маған. Вот істеу үшін ангелді тағы бір сондай рас ангел адам өлтіруім керек. Сол кезде болады. Негізі оңай ғой бір. Менің жаман істеген досым осы ангел ғой, раса. Соны өлтіріп тастасам, жақсы болады. Сосын раса өлтіріп істей аламын екінші мәрі жеткеннен кейін. Жалпы екінші мәрі жету қиын, оңай емес. 700-ші уровеньге көтерілуім керек. Ё-моё, ұшып кетті ғой. Екіншісі қайда? Келатыр. Менің бойымның мастерствосы. О, бір уровень қалыпты маған. Так, бір уровень, сосын джунгли, джунгли, джунгли тұр ғой. Мен фрукт жемегеннің бір плюсы бар ғой: жүзсең, вообще хпың кетпейді. Ал фрукт жеп жүзетін болсаң, хпыңның барлығы кетіп қалады ғой. Плюс ғой фрукты жемеген, минусы көп, сені бәрі ұрады. Логия фрукт жесең, одан да күшті ғой. Жалпы логия фрукты кайф та. О, менде 1923 белли бар, ақша жинай беремін. Өзім фрукты ашсам, аштым, ашпасам, досымнан сұраймын. Так, қазір осылардың барлығын дамып тастау керек маған. Так. Екінші мэр жеткеннен кейін сәл пәл дамимын да, сосын Будда жеймін. Будда В2 қылу қиын ғой. Оның боссы вообще қиын маған. Өзім өтпейтін шығармын. Қасыма балдар жинап көмектесетін шығар. Екінші мэрдағы балдар жинасам көмектесетін шығар. Жақсы болар еді егер көмектесетін болса. Бір жағынан В2 сосын мечпен не істейтін шығармын, сосын сброс статус деп меч дамытатын шығармын. Қандай меч? Бесент алайын ба, или алайын ба? Ойлану керек. Негізі сабля жақсы сияқты. 200-ші уровеньдегі алатын сабля. Ол сабля, оны алу оңай негізі. Қиыны жоқ. Осы бірінші мэрді аласың ғой. Оны бірақ алу қатты аңсат қой. 200-ші уровеньге толу керек алдымен. Так. Мен қазір обезьяндарды өлтіремін. Энергиям мен жизнім нормально толып қалыпты ғой. О, нормально дамып келатыр. Так, қазір біз обезьяндардың заданиясын алып өлтіруге көшеміз. Біз заданиядан 800 белгі бердік. Ай, нормально. 6 обезьян өлтіріп кетсек. Өлтіріп тастамаса болады тек. Жоқ, өлтірмейді екен. Так, давай, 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 давай. Вот. Бірінші обезьян кетті. Екінші обезьян. Давай, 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 давай. 5 обезьян керек қой. Бір жерден 5 деп тастайық. О, наконец. Бірінші уровеньге де келдік. Уровень. Уровень, уровень, уровень. Так. Осы заданиядан үш задание өткіздім. Короче, 15-ші уровеньге жеттік. Тез тез. Так. Уже 12-ге де келіп қалдық. Мына екеуін ұрып қалмасам ше. О, келдім. Енді тағы екі адам жетпей тұр да, е, маған. Енді екі адам жетпей тұр маған. Бар. Так. Енді 2633 белгі бар екен. Бұл белгі енді уровень көтерілген сайын өсе береді. Өсе береді ғой. О, тағы бір уровень көтерілді. Походу мен 15-те ғана жеткізіп қоймай, о, 20-ға жетіп жетіп сияқтымын. Давай. Осыны істеп тастайық. Неше береді екен, үшінші уровеньге дейін көтеріп береді екен. Еба, дәл 15 қой. Қазір 20-ға жеткізіп тастайын. Примерно неше задание? Көп шығар да задание істеу. Осыларды дамытуым керек қой да. Так. Осы үшеуін ақ дамыта беремін тек қана. Свет жесем одан да мықты боламын. Светтің күшін ашып алсам одан да күшті болады. Одан да күштірек боламын да. Просто светтің ұшпайтын, то есть бұрылмайтын жаман да. В2 да бұрылады, бірақ ол В2 ғой. Мен әлі В2 істей алмаймын. Ал маған бірінші мерда бұрылу деген зат керек. Маған бірінші мерда В2 дейтін зат керек. Бірақ мен оны істей алмаймын. Маған екінші мер керек, сосын чип керек. Так. О, сразу шуын. Давай. Шу, шу, шу. Так, шу қалды. Сөйтіп істесек, осыны неше уровень көтеріп керек екен? Екі адам қалды. Екі обезьяна. Давай. О! Рахмат, спикер. Просто қала беретін боламын одан. Бекер барамын мен. Одан барғаным ше. Бармағаным жақсы. Ой, сәл барып қатып қалғанда бар. Так. Қазір ол бесінші уровень да? Неше уровень көтеріп керек екен? Ой. Ой. Бір обезьяна өлтіріп тастаған. Сөйтіп кетіп. Істеймін, босс кетті. О. Бәсе. Енді 20-ға жеткізіп тастау керек маған. Сол кезде қателеспесем, боссты өлтіремін да. Иә. Екі уровень жетпей тұр екен. Так, давай. Істеп тастайық осыларды. Так, жетем ба мен? Екі уровень. Адам өлтіргенмен қарай беремін. Осылардың бәрін өлтіру керек маған енді. Асықпай. Давай, бір, екі, үш. Өзі күш деген бар ғой. Деген мақал бар. Мақалға жата ма, қалай қалай? Давай. Және давай. Ай, жоқ, мақалға жатпайды ғой. Жоқ, жоқ, мақалға жатпайды. Давай. О, бесін белгілеу бар екен менде. Так, енді үш адам қалды. Осы үшеуінен 24 уровень болып алсам, қиын болады маған. Ей, болып қалмай. Біреуін. О, осы блок Блэк Раш сияқты екі икс деген нәрсе күнде болып қалса, егер өтетін болса, күшті болар еді. Екі икс, оп, сосын екі икс белгілеу. Так, бір адам қалды, бір обезьяна. Давай, тез өлтіріп тастайық. О, тағы бір адам істейін. Дым жүр ма, не? А, дым жүр. Давай, кеттік. Осыны істеп. Потом видеоны. Ол неғып маған келмей жатыр? Неге маған келмей жатыр ол? Үшеуін өтіріп тастайын. Үшеу, сосын тағы үшеу де. Тез тез болу керек қой маған. Тағы бір үшеуін. Тура екеу шақал. Үшеуі даже. Так. Давай, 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 давай. Тез жетіп алайыншы. Қайда? Бәле. Ё-моё. Жоқ қой менде. Екі адам жақтан алу керек. Давай, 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 давай. Тез, тез істеп. Давай, давай. Ал, достар, мен видеоны аяқтаймын. Сіздермен мен, мистер Хан. Қош, сау болыңыздар.